Құрмет бокс жанкүйерлері, баршаңызға ассалому алейкум. Тайланд астанасы Бангкокта өтіп жатқан 22 жасқа дейінгі жастар арасындағы Азия чемпионаты бүгін 4-ші күн. Бүгін шаршалаңға 63,5, 71, 75, 80 және 86 кел салмақ дәрежесіндегі боксшыларымыз көтерілді. Бүгін 21 қаңтарда, яғни Азия чемпионатының 4-ші күні шаршалаңға қазақстандық 5 боксшы шықты. Бірінші болып шаршалаңға көтерілген Түркістан облысының боксшысы Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы. 63 кел салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Мұхаммед Сабыр қарсыласы тайландтық Ройкпеджит Суфарекпен болған жекпе-жекте алғашқы раундта қазақстандықтың басымы көзге анық көрініп тұрса да, 5 төреші де жеңісті тайландтық боксшыға берді. Тіпті бір төреші 10-8 есебімен берді. Екінші раундта жекпе-жекті өз қолына алған Мұхаммед Сабыр қарсыласын 2 мәрте нокдаунға түсірді. 3-ші раунд басталысымен раундтың жартысына келгенде төреші жекпе-жекке араласып кездесуді тоқтатты. Осылайша Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы жеңісті жұлып алды. Азия чемпионатының 4-ші күніндегі нәтижені осылай жеңіспен бастап берген Мұхаммед Сабыр құрлық чемпионатының жартылай финалына шықты. Екінші болып шаршалаңға көтерілген Батыс Қазақстан облысының боксшысы Сабырхан Аққалов. Сабырхан жастар арасында әлем чемпионы. Ересектер буынына ауысқанда бұл оның алғашқы ресми старттарының бірі. Сабырханға қарсы шыққан кувейт боксшысы Салман Аль-Шамаримен болған жекпе-жекте Сабырханның қарсыласынан қарағанда екі бас жоғары екені белгілі болды. Осылайша екі нокдаунттан кейін қарсыластың көмекшілері жекпе-жекті тоқтатуға мәжбүр болды. Осылайша Аққалықовты Азия чемпионатының жартылай финалына жол тартты. 75 келіде өнер көрсеткен Диас Молжигітов қырғыз боксшысы Даниэль Абдрахмановпен сынға түсті. Бұл жекпе-жекте ұпай санымен Диас Молжигітов жеңіске жетті. Бірақ қырғыз боксшысы батыр халықтың ұрпағы ретінде кездесу соңына дейін айқасып шықты. Екі мәрте нокдаунтқа түсірген Диас өзінің қарсыласынан біршама мықты екенін дәлелдей түсті. Диас та жастар арасындағы әлем чемпионатының қола жүлдегері және де ең соңғы 2022 жылы өткен Қазақстан чемпионатының жеңімпазы. Қазақстандықтардың артынан бүгін 4-ші болып шаршалаңға көтерілген 80 кел салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Абай облысының түлегі Ерасыл Жақыпбеков. Ерасыл Жақыпбеков өзінің қырғызстандық қарсыласы Бекбол Мұрасбековпен өткен кездесуде жекпе-жек басталысымен боксшылар бір-бірін аңдумен болды. Бірінші раундтың орта шегінде қазақстандықтың жұмсаған соққысынан кейін қырғызстандық боксшы көзін ұстап жарақат алғанын білдірді. Шаршалаңдағы рефери боксшыға есеп ашып, шаршалаңға жарыс барысындағы врачтың көтерілуін өтінді. Осылайша жекпе-жекті врачтың нұсқауынан кейін тоқтатып, жеңісті техникалық нокаутпен Ерасыл Жақыпбековке берді. Ерасыл 11-ші қазақстандық болып Азия чемпионатының жартылай финалына шықты. Бүгінгі ширек финал, яғни жарыстың 4-ші күні, соңғы болып шаршалаңға көтерілген осы құраманың белді боксшыларының бірі 86 кел салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Сағындық Тоғанбай. Сағындықтың қарсыласы өзбекстандық Шахшахун Абдуллаев. Жекпе-жекті тым жақсы бастаған Сағындық бірінші раундтың орта шегінде Абдуллаевтың сол қолымен орындаған соққысына түсіп қалып, ауыр нокаутқа түсті. Осылайша жекпе-жек аяқталды. Сағындық Тоғанбай үшін де Азия чемпионаты өз шегіне жетті. Сағындық Тоғанбай, естеріңізге сала кетейік, 2022 жылғы соңғы Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері және де жастар арасында Азия чемпионы және жастар арасында әлем чемпионатының күміс жүлдегері. Осыған дейін айтып өткендей, қазақстандық 3 боксшы бірден жартылай финалға жолдама алған болатын. Оның біріншісі 67 кел салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Абзал Серік. Абзалдың жартылай финалдағы қарсыласы камбоджалық Пенх Ван Хунг болады. Және де 92 кел салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Ерхат Бекзаттың қарсыласы өзбекстандық Нусратбек Тахиров пен қытайлық Асхан Резибек арасындағы кездесуде анықталады. Және де аса ауыр салмақ дәрежесіндегі Аманат Сабырғалидің қарсыластары тәжікстандық Асатбек Манонов пен өзбекстандық Джахангир Закиров арасындағы кездесудің жеңімпазында белгілі болады. Бұл аталып өткен кездесулер, яғни жартылай финалдық жекпе-жектер 23 қаңтарда өтеді. Қазақстан құрамасы жартылай финалға жалпы саны 11 боксшымен шығады. Мінекей достар, енді алда жартылай финалдық кездесулер, жауапты кездесулер енді басталды. Төрешілер аяқтан шалмаса, жігіттердің аяқ алысы жаман емес. Қазақ боксшы жасасын, сәттілік баршаңызға.